білмеймін. Енді қазір ауыр тақырыпты қозғасам ренжімеңіз маған. Енді оны өз парақшаларыңызда да сіздер бөлістіңіздер, айттыңыздар. Сол арақатынаста, яғни жұптық отбасылық арақатынаста 2 мәрте ана болу мүмкіндігі туған еді, я Назым, сізде. Бірақ екеуі де, екі жүктілік те өкінішке қарай сәтсіз болды. Одан кейін тіпті ота жасалды сізге. Өте қиын ота жасалды. Мен өте қатты сол кезде Алла тағаладан тілегем. Алла, енді жақсы көргеннен кейін, жақсы көретін адамыңмен бірге екеуіңнің махаббатыңның нәтижесі үйде жүгіріп жүрген қалайсың ғой. Сол кезде бірақ енді Алла тағала өзі береді, өзі қайтып алады демекші. Сол біріншісі внематочный беременность болып менің трубамды алып тастаған болатын. Одан кейін екіншісінде өзіміз екіге кетіп, айырылысып, стресс болды, ұрысып, сөйтіп жүрген уақытта тағы болды да. Бірақ қатты ұрыс-керістің кесірінен екінші сәбиден де айырылып қалғанбыз, түсіп қалған болатын. Енді бірақ артын жалғап кетейін. 14 жылдан бері армандаған, арманы, тілеген, тілегі қабыл болып, міне бұйырса, ана атанайын деп жатыр. Алла қаласа, Бұйырса, Алла қаласа, 14 жыл күткен перзентіңізді аман есен, 12 мүшесі сау болып, өз қолыңызға алатын күн тусын. Біз сізбен біргеміз.